Левчик дұрыс береміз. Емшектікі деген бір екі үш деп бөлінді. Екі қалай. Жақсы Айгүл. Жақсы аға. Вау, önce oraya bitirdiklerimiz oldu. Evet. Ben şu gittim kadın. Şu gittiniz. Ne oldu? Oradan былай қарағанда күшті ғой. Өзіме қатты ұнайды былай қараған кісі. Бай іздеп отырмын ау дейді. Конечно, бар жұмысым сол ғой мен бай іздеу және оның жолдары. Бай таппай жүрген қыздар болса, обращайтесь, бірге табамыз. Бай табу және оның жолдары деген сабақ өтем. Наоборот, надо заблокировать. Жоқ, ана не ғой? Қайда қайда болсын? Еркек құмар қатын дейді. Енді не қатын құмар болайын ба? Тәужан ақшасын тауыстым ба дейді. Тауысып кетуім керек еді сол. Қайдан тауыспадың? Ой, Езгіп әм. Қырғызстанға барам деген план болған, сонымен болмай қалды. Езгіп әм кіріп, езгіп. Балық жеп отырмын. Мен бақ демедім етеді. Мына жерде түріне кәдім. Баняға түсіп көріп кәдім бұтқып жүрмін. Свежий. Рахмет. Алматыда жасадым. Осы кірпігім қалай істерге? Иногда, мне кажется, мына жағы төмен түсіп тұрған сияқты көрінеді. Ерімді алдатам скоро. Спираль бар ма дейді. Байым жоқ қой ма, спираль не үшін керек? Evet, sağlayın nefes. Fakat Спираль. Мама, bitti. Bitti. oyunda güzel oldu. Ужас. Презерватив погонярақ дейді. Ужас. Жаным, сені люблю дейді. Мен де сені люблю. Мойымдағы сыйлық қой. Қолдаушыларым берген сыйлық қой. Бір кірпік төмен не дейді. Еріне алдыртам Алматыға барған екен. Доктор Переге барыңыз. Хорошо, соған жазып көрем. Кімден дейді? Доктор Пересет деген бар екен. Көреміз еді? Косметологқа? Лестница жасап жатыр. Все басқа жерді көрсетпейміз. Секрет, потом көрсетеміз. В общем, жігіттер барлық жұмысты жасап жатыр. Мебельді кішкене ғана қапты, енді бітіру керек. Лестница бүгін бітеді, бірақ та стеклянный периласын келесі апта жасаймыз деді. Соны күтеміз енді. Бір шама бір деп едім, біраз жұмыстар тезірек бітіп жатыр. Нормально болып жатыр. Все көреміз енді, жақын арада бітеді барлығы. Бірақ бізде бір косяктар болып қалды. Сонымен переделка негізі уже бүгін бітіп ақшасын беру керек болған. Бірақ мына жерде бізде без плинтусный болу керек еді. Плинтуспен жасап қойған. Сонымен ал енді плинтусын алып жасау үшін бізге заново жасау керек болып тұр ғой. Короче, былай қойған ғой міне. Былай жасаған ғой плинтус. Қазір плинтус не модно. Плинтуспен ешкім жасамайды уже.
Менің үйдің ішінде мен уже ана біз потолоктың өзі мысалы теневой профиль бізде алюминиевый, анда қара емес. И получается мына жақта единственный плинтус қойып қойған, и мына бетіне общий плинтус қоймақшы болған. Сонымен енді қайттан переделать етеміз. Бұған енді біз 1,8 миллион лестница заказ берген болатынмын. Енді қайттан полностью переделать еткенге бір апта уақыт кетеді. Тек мынаусын жасау үшін и тағы бір апта уақыт стеклосын қою үшін. Жан-жағына стекло мен перилалар қоямыз. Сонымен бізде осындай проблема тағы да шығып тұр. Күтеміз, короче. Мен енді операциядан бұйырса февральдың ортасында келем. Сол кезде бірақ қошып келетін сияқты мына жаққа білмеймін енді. Тезірек бітірейін деген сайын әйтеуір бір нәрселер шығып жатыр. Енді лестница бітті. Уф деп қуанып жатыр едім. Но қуанышым ұзаққа созылмады. Ну, ничего, подождем. Но зато я буду ақыр 1,8 миллион алып жатқаннан кейін я хочу нормальный, без плинтуса, кәдімгі модный. Вот дәл осылай тұру керек қой, короче, идея. Соны переделка жасаймыз. Мәңгі менің есімде қалайын деп тұр ғой. Қанша жас, қанша көз жасы төгілді бұл жерде енді айта алмаймын. Мебелем бұйырса ертең арғы күні уже точно бітеді. Уже кухонный коридор полностью почти біткен. Сонымен басқа жақта майда тумбочкалар ғана, и басқалардың есіктерін, жаңағы ручкаларын жасап жатыр уже. Сол енді лестницаны сәл күтеміз. Ертең умный стекло келеді. Ол стеклоны өте қымбатқа заказ бердім, 1 миллионнан аса суммаға. Короче, өте интересная фишка болады. Сол ертең келу керек. Соған терезені жуып дайындап қойдым. Прихожкада бізде андай камень сияқты бір скала сияқты бірдеңке бар. Оның үстіне айна қою керек. Енді ертең айна жасайтын адамдар шақыру керек. Біраз адамдардың нөмірін жіберіп тастар алдында, солардан қарап ертеңге шақырайын деп отырмын. Енді оның үстіне айнаны қалай орнатамыз деген проблема болып тұр. Енді адамдар келсін. Таксимен жүрмін, кстати, бүгін. Үйге қарай кеттім, бүгін кешке бір жаққа барамын.